Қазір көсіне $80,000. $80,000 ақша бір аллах бір болды. Көтере алмай қалдым да, аяқ астымдан келген ақша жоқ болып кетті. Қайтадан ол жерден нөлден бастадым. Үй алдым. Өзбекстаннан көшіп келген бір корейец қазақша сөйлеп кетті ғой, білесіз ба анау. Ой, ақша жаман екен. Армысыздар, құрметті Нұрсила каналының тұрақты көрермендері. Біз мына коронавирус болып жатқан карантинге бұзып бұлар не істеп жатыр деп айыптамаңыздар. Біздің шәкәрім атамыз айтқандай, барыңды, нәріңді тірлікте бергейсің деп жоба тап, жол көрсет, келешек қамышын деген өсиетіндей біз самамыз келгенше жинаған, үйренген тәжірибелерімізбен сіздермен бөліссек деген, тегін бөліссек. Бұл каналдың көрермендерінің бәрі қандай кәсіппен айналыссақ, оны неден бастасақ, көмектесетін адамым жоқ, бастайтын ақшам жоқ, білімім жоқ, немен айналысуды білмеймін, әлі қолымнан ештеңе келмейді, өзімді таба алмай жүрмін деп айтады. Ал кәсібі бар адамдар, кәсібім жүрмей жатыр, мына кризис келді, енді бұны қалай әрі қарай дамытам дейді. Осы сұрақтарға жауап беру үшін біз түрлі салада жұмыс істеп жетістікке жетіп жүрген азаматтарды шақырып, өмірлік тәжірибесімен сіздерге бөлісуді өтініп жатырмыз. Олар келіп, сол біздің өтінішімізді орындап жатыр. Сол үшін мыңда бір алғыс. Бүгінгі қазіргі көрерменіміз Оралман деген сөзді көп қандастарымыз анша жақсы көрмейді, бірақ менің көңіліме ұнайды. Өйткені менің әкем 2 жасында мына Шығыс Қазақстан, бұрынғы Семей облысы Үржардан Қытайға өтіп кеткен. Соң 55 жыл елге оралған, туған жеріне оралды. Туған жері болмаса да Қытайда тұрып жатқан ағайындар ата жұртқа оралды. Ата жұртына оралды. Бұрынғы атамыздың жұртына оралды. Енді қандас деген сөз ол да жақсы. Меніңше екеуі де жақсы. Сол қандас, оралман, көп болсын деген бауырымыз бүгінгі біздің шақырғанымызға келген кезде ол үшін көп болсынға ешкім ақша төлемейді. Өзінің уақыты, отбасы бар, бірақ халықпен бөліссем, осы күмәнданып жүрген адамдардың күмәнін сейілсем, соларға бір сенім орнатсам деген ниетпен келіп отыр. Көп болсын, өзің жайлы қысқаша айтып кетсең, Қытайда не істедің, елге қалай келдің, қай жылы келдің, немен айналыстың, қандай қиыншылықтар болды, қазір қалай болып жатыр, табысың қанша деген сияқты. Қысқаша өзің жайлы айтып кетші. Ассалаумағалейкум. Осы онлайнда тұрған азаматтар мен азаматшалар. Мен өзім келгеніме негізі тұрақтап тұрғаныма 3-4 жыл болып барады. Негізі мен сол Қытайдан келдім, өзімнің бизнесім әйелдер сумкасы. Сол Қытайда да сонымен сатасыз? Бұрын басқалай саудамен араласқам. Өзің қай жердің тұрғынысың негізі? Қайырлы күн қандастар. Нөлден кәсіп бастауға және маркетингтің соңғы 8 құралын үйрететін Аламан курсына қатынасу енді бұрынғыдан қолжетімді болмақ. Яғни Аламан курсын Каспирет, Халық банк арқылы 3 айдан 12 айға дейінгі бөліп төлеу мүмкіндігі бар. Толық ақпарат алу үшін төменге нөміріңізді қалдырыңыз. Іле Қазақ облысы Тоғызтұрау ауданы. Мен сол Қарғостан бастадым бұл сумканы сатып. Іледен Қарғосқа келдің? Өзім 8 аудан Қорғас қаласы, әзір таможня сол жерде ғой. Сосын МЦП дейді, сол жерден бастадым. Негізгі білімің қандай еді бұрын қалған? 8-ші класс толық бітірмедім да кейін Үрімшіге кетіп сол жақтан осы саудамен айланысып кеттім. Міне қараңыздар, тағы да бір дәлел. Бұл деген сөз мүлде оқума деген сөз емес. Біздің тілегіміз Қазақстандағы барлық қазақстандықтардың баспанасы болса екен, қолын жайып біреуден көмек сұрамас екен, өзін-өзі асырай алатын жағдайға жетсе екен деген. Соның бір жолы тәуелсіз кәсіп жасау. Ал енді көп ойлайды, кәсіп жасау үшін ерекше бір білім керек, ерекше бір қасиет керек. Шындығында оның бәрі керек емес. Мына дүнген ағайындардың ішінде кедей дүнген таппайсыз, кедей ұйғыр таппайсыз. Өйткені бәрі кәсіппен көзін ашқан, олар батыл, еңбекқор. Бізге соны үйрену керек. Міне көп болсынның инсайт, біздің әрбір видеодан бір инсайт жазып отырыңыздар. Міне 8 сынып бітірмеген азаматтың қазір өз қалай кәсіп бастады, қалай жүргізді, қандай қиыншылықтарға кездесті, оны қалай жеңді, соңына дейін көріп, өздеріңізге бір түртіп алып отырыңыздар. Жақсы ма? Содан 8 бітірмей кәсіппен айналысып кеттің? 8 бітірмей негізі
Біз ауыл шаруашылық, мал шаруашылық семьясынан туып өскенмін. Мал бақтың ғой, Мал бақтық, сосын әкем рахметтілік айтатын, сен мал бақ дейді, ол кезде мал көп. Аш болмайсың дейді ғой. Аш болмайсың, мал деген қазақта жесең тамақ, сатсаң ақша дейді. Кисең киім дейді. Сосын менің арманым үлкен жұмыс жасау, үлкен бизнес жасау болды. Сосын өзімнің ауылымнан аяқ астынан Үрімчі деген орталық қала, Шинжаң деп қояды. Сол жерге барып, содан көрмеген қиындық жоқ, сөйтіп бірте-бірден бастадым. Әдеп Үрімчіге барған кезде негізі навайши дейді ғой, нан жабу. Тандырдан жауып. Тандырдан. Өз қолыңмен. Қазақский ақ нан, әртүрлі мен кейін ұйғырлардың да нанын бәрін жауып үйрендім. Қазақтық мен ұйғырдың нанның арасында айырмашылық бар ма? Қазақ нан дегеніміз сүт қосып жұмсақ болады. Жұмсақ болады. Сөйтіп сол бір қиыншылықтар болды, сол кезде ойладым мен сөзсіз міндетті түрде қайткенде ірі саудагер болуым керек. Қандай бір жататын жер болмай, біреулер таяқ жеген, аш жүрген кездерің болды ма? Болды, өйткені Үрімчіде Хочын Әнзан дейді, әлгі жұмыссыз деп тұратын бір базар болады. Елдер келеді, сол жерге кеп, сол жерге құл базар сияқты. Құл базарда құл болып та жүрген. Сөйтіп ол күнде де өтті, содан кейін ақырын Үрімчіге үйлесе бастадық, содан кейін нәски саттық, мысалы қымыз саттық дегенде сол жерде. Кейін ақырын дәрежеміз өсіп, өзіміз бір ол кезде ұйғырлар алып келеді, қарбыз. 10-нан 20-дан дарбыз алып, соны сатып, сөйтіп ақырындап кейін сауданың кішкене жігін біле бастадық. Нөлден бастады ғой, көк тиынсыз келдің бе? Негізі мен бір ауылдың баласымын ғой, мысалы жоғарылық бұл кезде мен шынын айтайын, қытайша онша білмеймін. Сол кезде қаншадасың кетіп қалған? Сол кезде 17-тен 18-ге шығатын кез. Сол кезде кетіп. Не қытайша білмейсің? Нихау оқауды білеміз, сен жақсы сәлемейсің мен. Кейін сол жерде жүріп үйрендік, содан интернетке шығып жазып жүріп үйрендік, содан кейін сауда жөнінен үйрендік, сөйтіп мен өзімді шыңдадым. Негізі өз кезінде үйрене алмағанбыз ғой, енді қазақ көп болған соң оған ойланбағанбыз да. Сауда барысында кейін қытайшаны да үйрендік. Саудагерлер енді ақшамен үнемдеуді үйренеді, бір тиын екі қылып жинап сөйтіп үйрендің бе? Негізі солай болды. Кейін артына таман келген кезде сәл қуып кеттім. Қуып кеттім да. Қуып кеткенім негізі жатып үйің тұрса да үйіңе жатпай, гостиницаға жатып шашып. Сөзіңді ойлайын, осы біздің қазаққа тән сол да, кішкене дарақылық да? Дарақылық жетеді. Тән да біздің? Тән, негізі бізде. Ұйғырларда ондай жоқ, Жоқ ұйғырлар. Өйткені ұйғырлар шемешке сатады, шемешке сатса сол 50 теңге болса, соны қайткенде 100 теңге қылам, 200 теңге қылам. Көп Үрімчіде ұйғырлар болған шемешке сатып байыған. Соңын дарақыланып, оңды солғы шашып, ішіп жеп үйтіп. Оларда жоқ. Мен өз басымнан өт, кейін артынан аяқ астынан жиған ақшаларым жоқ болып кетіп. Қаншаға дейін көтерілдің табысың мысалы? Табысым Қытайда өзімнің қаншаға дейін көтеріліп жүр? Өзімнің қолымда болған 600 мың юан деймін. 600 мың юан мысалы қазір көспен $80,000. 80 мың ақшаға дейін жинадың ба? Соны бір Аллах бір болды ма? Жоқ болып қарыз болып кетті. Нағып? Енді ойнадым, күлдім, өйткені аяқ астынан келген ақша көтере алмай қалды ғой. Көтере алмай қалдым да, аяқ астынан келген ақша жоқ болып кетті. Пост қорғасқа келген кезде және де нөлден бастадым. Таможняға келген. Нөлден. Таможня. Қазақстанмен шекаралас. Сол кезде жоқ мен мына көрейін дедім да мен. Соны сүйредім, терлеп таможняда адам қысылады ғой. Сол кезде ары қарай шыққан кезде ана 500 теңге 10 юан. 10 юанды алған кезде маңдай термен. Содан кейін өзім құдын не дедім да. Рахметтілік әкем айтып, сен қаншалық саудагер болғаныңменен, еңбегіңмен тапқан ақшаңды жемасаң, ол бекер дейді да. Аяқ астынан келген ақша дейді, саған дәулет болмайды дейді. Қалай келеді, солай кетеді. Менің жиған қазынамда саған дәулет болмайды. Сен еңбектен. Әкең сөйтіп үйретті. Сөйтетін. Сол кезде сол кісінің айтқаны рас екенін сол қорғасқа келген кезде мен білдім да, содан мен қайтадан өз жерден нөлден бастадым, үй алдым қорғастан. Әлгі минус болып, қолдағы ақша жоқ болып кеткеннен кейін шайтан түртеді. Кейін менің бір ағамды айтты, үлкен миллионер кісі болады, мен ол кісінің де қолында тұрмаған нағашы ағам болады. Сен басың істейді, нөлден баста дейді. Сен тұра аласың. Онсыз да мен қайғырып өзімше ақшалар жоқ болып кетті, қарызға мініп кеттім мен, қарыз болып кетті келген. Содан кейін түйіндедім да өзім қайдан Қорғасқа бардым, Қорғастан дамайым дедім, иншалла, әйтеуір дамып.
үйді алып сосын үйлендім. Әке шешең өмірден қайтып кетті ме? Қайтып кетті. Ол кезде әкем қайтып кеткен, шешем бар. Шешем көрді жақсылығымды. Сосын артынан 2017 жылы үйлендім. 2018 жылы мен осы Қазақстанға кеттім, осы жақта. Содан кейін осы жақтан тірлік болып кетті. Сол күнше Қытайда басқалай бір жағдайлар болып кетті. Сосын қайтуға болмады. Қысым көрсетті. Мен үйімге дейін барды, ұстаймыз, балаңыз шақыры, мысалы шетелге ақшаны аударды. Бұл кезде мен оны аламыз, мысалы осы жақтардан ақша аударамыз. Бұл кезде мен Қорғастағы бір компаниям болған, кішігірім затталарды. Сол күнге жеттік та. Оны дамыта беру керек еді, кейін баруға болмай қалды. Дер кезінде кетіп қалдым. Дер кезінде кетіп қалдым. Өйткені мен онсыз да мен осы Қазақстан менің отаным, Қазақстан сөз ата жұртым, солай болу керек. Бұл кезде белгілі бір себепті мен әкемнің денсаулығы болмай, кейін шешемнің денсаулығы болмай келе алмай жүрдім. Ол кісілер келсе айтады, біз ол жаққа бармай, осы жаққа жоқ қалай көрдім, негізінен осы жақта әкелеріміз бен шешеміздің басы жатыр, әкең жатыр деген сияқты, шешем сол жаққа келіп мен жерде, артында сен солай кет деген сияқты. Өсиетін орындадың ғой? Өсиетін орындадық шүкір, енді содан осы жерге келіп. Неден бастадың бұнда келген? Бұнда туыстар бір қарсы алатын ағайындар болды ма? Бұл жақта ағайындарым болды, туыстарым көбі Көкшетау, Астана жақта. Сол жақта осы жерге келген кезде өзім нағашыларым бар, бірақ мен өзім жеке дербес жұмыс жасадым. Және де сумканы осы жаққа кеп, болашақтан орын алып, көріп, жабайы сауда болады. Сосын жабайы сауданы сіздің бұрыннан көріп жүрем. Маған бір әсер еткені, бүкіл инстаграмчиктер келеді. Осы аламаны сіздің шәкіртіңіз барды, бір былтырғы ораза айы болатын. Ораза ұстап отырғам, сол келді, ой аға осылай. Басқа бір кісімен жұмыс жасаған екен, Қытайдан әлгі 1688-бен 300 мыңдай кәсекке кіріп кеттім дейді, ораза айында өссең болды. Сен не жұмыс істедің? Мен 1688 істемеймін деп сөйттім. Істеуге болады, бірақ соншылық сен мына жақтан жауап бере алсаң болады. Мен Гуанчжудан Складкеден келу таможня болса Алматыға жетуіне дейін жерде саған жауап беремін, мына жағын істей аласың ба деп сөйтіп едім. Сол бет ол жігіт істеп кетті. Сенімен серіктес болып бірге? Менімен серіктес болды. Сосын бір корейс бар. Біздің қазақтың қыздары онда мен жасаса деп үміттенемін. Өзбекстаннан көшіп келген бір корейс, Юлия деген келіншек екен, келді. Менен баста 200 мыңнан сөйтіп товар алып жүрді. Мен бұны инстаграмын көрдім. Бұл менен 8 мыңнан әкеткен сөмкелерді 15 мың, 17 мыңға сатады. 3500-ден әкеткен сөмкелер 7 мыңға сатады. Екі бағасы сатады дейсің. Менің қолымдағы товар тұр. Бұл сатып ақшасын тауып жатыр. Мен оған қызғаныштық көзбен қарап емес. Білімі ғой енді. Ол білімі, бірақ ол да барды мен істей аламын. Тек мен өзіммен орысша білмеймін деген бір идея бар екен да мен. Жоқ, қазақ мемлекетінде тұрмыз ғой, мен қазақша айқайлап сата берейін. Бірақ соны мен бір жүйесін табуым керек, білуім керек дедім. Сол үшін Алла беріп келіншегім жолдасымды денсаулығы жақсы болып қалды, келдім. Қарасам осы күнге шейін көрем, анау менің әзір миллиондап товар алады. Мысалы 1 миллион 500 мың, 1 миллион, 2 миллионға алдыңғы жолы 2 миллионға жетпестей товар алды. Қуанады анау. Ой, сендермен танысқаныма қуаныштымын деп. Мен айтамын, сен ол қазақша сөйлеп кетті ғой, білесіз ба анау. Ой, ақша жаман екен. Анау орысша сөйлейді, өзбекше мән деп өзбекше сөйлейді, сен өзбекше білетін адам қазақша сөйлесе деймін қалай. Сол мен қарасам, мысалы бір шайнел сөмкелер бар, оларды мен 10 мыңнан оптым жасап отырам, анау 23 мыңнан сатады ғой. Сол сөйлетіп жүрген ғой. Міне тағы да бір алатын инсайт, мен үнемі айтам. Қазақтың тілін дамыту керек, қазақтың тілі қолданбайды деп айтады. Қашан бизнес қазақтың тілін қазақша сөйлейді, сол кезден бастап қазақтың тілінің күні туа бастайды. Кәсіпкерлер көп болса, мен бір рет есімде 96 жылы Турцияға барып самолеттен түскеннен кейін бізбен бірге келе жатқан Қазақстанның орыстың қыздары таксистке отырасап, herkes her zaman çok güzel деп түркше сөйлеп қоя берді. Таң қалам, оған айтам, когда вы научились десем, да вот приезжаем здесь, они же по-русски не понимают, мы по-турецки вынуждены научиться. Олар орысша білмегеннен кейін үйрендік дейді. Сондықтан кәсіп қашан қазақша сөйлейді, сол кезде
қазақтың тілі дамиды, ақша сөйлетеді екен ғой да? Иә. Кәріс сөйледі, одан кейін бір екі дүнген бар. Гранд паркта сомкаға алып орталықта былай жайып сол жерде сатады. Олар да сөйлеп кетті кейін. Орыс бар және де бір. Абай правдада ма сол жерде. Сода да қазақша сөйледі ғой. Біздің қазақ ағайындар маған кейбіреуі жазады, сіз елдің бәрі кәсіпкер болып кетсе, кім телешка итереді, кім ақыран болады деп айтамын. Мен сен телешка итересің деймін, елдің бәрі кәсіпкер болып кетсе. Сіз айтқансыз дүнгендер солай істеу керек деп. Біз негізінен келген басқа ұлттар істейтініміз керек қой. Дұрыс айтасың, басқа келген ұлттар істесін, біз осы елдің иесіміз, біздің бәріміз кәсіпкер болуға тиіспіз. Солай міндетті түрде болу керек. Жақсы, көп болсын. Осы уақыт тауып келгеніңе, өмірде өткен қиыншылықтарыңа, өзіңнің бойыңдағы кеселдеріңнің бәрін ашық жүрегімен айтып отырғаныңа рахмет. Жаңа көп болсынды көрдіңіздер ғой, ақша қуып кеттім, бір кезде ақша көп болған кезде шашып құладым, осыны түсіндім деп. Негізгі ақылды адам біреудің қателігінен түсінеді дейді, ақымақ адам өзінің қателігінен түсінеді дейді. Бірақ кемшіліксіз, қателіксіз адам болмайды. Тура жаңа көп болсын айтып отырған сияқты, мен де басымнан талай осында оқиғалар өтті, көтерілдік, көзіміз тұманданды, кеудемізге нан пісті, сол кезде омақаса құладық. Бірақ ең бастысы, адам қанша құласа да содан көтеріле алғандығында, ол рух бар ма, адам ба, шынымен кәсіпкер ме, осы көрсетеді өмірде. Қайтпас қайсар болу. Көп болсын енді елге келдің, атажұртқа келдің, осы елдің енді бір оғын көтерісіп, осы елге елім маған не береді деп емес, мен еліме не береді деген жүрекпен келіп отырсың. Мына ағанілеріңе, оңгейін өзіңнің осы құрдастарыңа не айтатын едің? Мына елге деген бір тілегіңді өзіңнің айтып кетсең. Негізінен менің айтатыным, білгенім 9, білмегенім 99 шығар. Және де өзімнің басымнан өткен, бағана Ахметбек ағадан алған білімдерім, бұдан кейін мен өзім рухтандырып жатыр. Өте мені күшейтіп, тіпті де еліме қалай қызмет ету, жерімді қалай қорғау деген сияқты, қалай кәсіптендіру, кәсібімізді қалай дамыту дегеннің бәрін аға сіз айтып кетіңіз. Мен енді қысқадан нұсқа айтқан кезде тек өндіріс құруымыз керек, одан кейін бірінші ішкі жан дүниемізге сенуіміз керек. Өйткені Құдайым көз берді көру үшін, аяқ берді жету үшін, қол берді ұстау үшін. Алла жаратқаннан кейін жаратылмыш өзімізден. Былай кете беретін болсақ, біз егерде дүнген емес, басқа ұлттардың жемтігі болып қаламыз. Тәшкіс жүру ол кезде біздің тіпті де арманымыз болып қалады. Ғылым техника мына дамыған замандарды негізінен қайткенде бірінші алдымен өзімізді құтқаруымыз керек, өзіміздің қарнымызды қалай тойдырғаннан кейін бастап отбасымызға, бағана өзіңіз айтқандағы, отбасынан кейін қайткенде руға дегенде, қайткенде халыққа, қайткенде өкіметке, қайткенде өзіміздің отанымызға жақсылық жарата аламыз. Сол үшін тек аламандағы сала таңдай алмай жүрмін дегендерге, сіз айтқандай жетіге жетін қоса алмай, шақайының бауын байлай алмаған адаммен бірдей өте нашар идея. Көруіміз керек, білмесек сұрауымыз керек. Ең түйіндісі өзіңізден келеді ғой. Қадірлі достар, аға, әпеке, бауырлар, тек біз өзімізді дұрыстай алмаған жағдайда ол өте қиын. Бұдан кейінгі әзірдің өзінде Қытайға тәуелді болып қалдық. Тіпті де бұдан кейін өте қиын болады. Сол үшін аламанға келгісі кеп жүргендер, келем бе, келмейін ба деп ойланып жүргендер, келіңіздер. Өйткені ортасызды өзгертеді, одан кейін табыстарыңызды артып жатса, Ахметбек ағайменен тікелей кездесіп, мен сияқты тікелей сұхбатта болып, одан кейін ары қарай тіпті алып жүріп кетесіздер. Тек сіздерге алға үміт ететінім сеніңіздер. Рахмет жүреді. Міне, шынымен елдің қадірін, тәуелсіздіктің қадірін шетелден келген қандастарымыз әлдеқайда бізден жақсы түйсінеді. Өйткені олар бастарынан өткен, Қытайдың қысымын көрген. Сондықтан бұлар тәуелсіздіктің қадірін бізден қарағайда әлдеқайда біледі. Біз өз елімізде емін-еркін жүргеннен кейін бұл таусылмайтындай, бұл бітпейтіндей көреміз. Қиыншылықты көрген адамдар. Сондықтан еліміз тәуелсіз болу үшін әрбір қазақ тәуелсіз болу керек. Әрбір қазақ тәуелсіз болу үшін еңбектену керек. Міне 8 сынып бітірмеген азамат тіл білмейді, қытайша да білмеген, орысша да білмеген, бірақ өзінің рухының арқасында, табандылығының арқасында бүгін осындай деңгейге жетіп, үлкен завод салсам, еліме көмектесем деп отыр. Осыны сізде жасай аласыздар.
Сондықтан егер бүгінгі әңгімеміз ұнаса лайк қоюды ұмытпаңыздар, өздеріңіздің игі тілектеріңізді жазуды ұмытпаңыздар, және де ағайын туғандарға осындай мектеп бар екен, осындай орта бар екен деп таратып жүруді ұмытпаңыздар. Жақсы күндерге кездескенше сау, саламат болайық. Барлық қазақ байда бақуатты болсын. Мына коронавирус әлемге келген тек қана қазақты емес, бүкіл әлем осыдан құтылып, ада болып, қайтадан бейбіт өмірге қайтадан оралуымызға тілектеспіз, соны тілейік. Жақсы, көп болсын, рахмет келгенге. Қайырлы күн қандастар. Нөлден кәсіп бастауға және маркетингтің соңғы 8 құралын үйрететін Аламан курсына қатынасу енді бұрынғыдан қолжетімді болмақ. Яғни Аламан курсын Каспирет, Халық банк арқылы 3 айдан 12 айға дейінгі бөліп төлеу мүмкіндігі бар. Толық ақпарат алу үшін төменгі нөміріңізді қалдырыңыз.